Жыл өткен сайын аудандарда жаңа нысандар бой көтеріп, халықтың әл-ауқаты артып келеді. Өткен аптада Хасалов ауданында балық дүкені ашылса, Алақжайық ауданында тұрмыстық техника мен жиһаз дүкені халық игілігіне берілді. Бүгінде мемлекет тарапынан тұрғындардың тұрмысын сүйеу бағытында атқарылып жатқан жұмыстар аз емес. Міне осындай халықтың қамы үшін жасалған жобаларға жан бітуде. Облыстың әр ауданынан әлеуметтік дүкендер ашылуда. Жеке кәсіпкерлер ауыл тұрғындарын бүгінде табиғи өніммен қамтамасыз етуді қолға алған. Солардың бірі Әлібек Сартаев. Ол ел игілігі үшін қызмет атқарып, қазіргі таңда 30-ға жуық адамды жұмыспен қамтып отыр. Аудан орталығынан салып жатқанбыз. Қазіргі ашқалы тұрған дүкеніміз. Енді жалпы халық риза, осы балықты енді қай-қай жақта да халыққа қол жетімді бағамен сатып отырық. Жергілікті балық тағамдары олғасын жерде, халық риза жалпы. Жаңа дүкеннен балғын балықтан басқа балық аулауға арналған құралдар, жұмыс киімдері мен аяқ киімдерді сатып ала аласыз. Ал Ақжайық ауданының Чапаев ауылында тұрмыстық техника, электроника және жиһаз сататын гипермаркет ашылды. Сауда үйінің ауданы 500 шаршы метр. Бізде теледидар, тоңазғыштан бастап түрлі ұсақ-түйек бұйымдар сатылады, жиһаздарды да таба аласыздар. Сондай-ақ тапсырыстар қабылдаймыз. Ақжайық ауданы ішінде жеткізу қызметі тегін. Айта кету керек, ауылдарда бой көтерген жаңа нысандар заманауи талаптарға сай жабдықталған. Сымбат Қыпшақбай, Бексұлтан Ғилым, Асланбек Саламатов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.